көрмен біз жалғастырамыз және жаңа ғана көптеген қатысушылар пікір айтылмай қалдым деп әттеген-ай деп сандарын қаққан еді. Ол әрине жаңағы Баян мен Ақтөренің арасында орын алған оқиға және де жігіт жақы қатысушылардың жігіт тарапы енді жігітше түсінуге болады, енді жігіттерге болады, бірақ қыздар үшін бұл қайталанбайтын және де кешірілмейтін қателік деген пікірден кейін көптеген қыздар кәдімгідей пікір айта алмай қалған еді. Сонымен жаңа ғана айталмаған пікірлеріңді қазір айтсаңдар болады. Ағлан айтарым ба? Аха, Ағлан. Ағланға беріңіздерші микрофонды. Бұл ситуацияда айтайын деген негізі бағана қолымды көтеріп отырған Ақтөреге айтайын деген. Былай ғой, білмеймін өзі иман жолында жүр ғой. Енді дұрыс жолда жүр деген ғой. Сонда бір ойлаймын да, қалай өзінің бір частичкасы болып, бұл әлемде, иә, бір бөлшегі болып тұрып, соны қалай іздемейді деймін да. Түнде жатқан кезде қалай ойламайды, таңертең тұрған кезде қалай ойламайды деп. Соны ойлаймын да, жүрегінде білмеймін қалай принимать етеді деп өзіне прямой сұрақ қойын деген, бірақ өзі болмады. Соны айтайын деген негізінде. Ал Ағлан Бауыржан сөзімен келісесіз бе? Мысалы қыздарға ол өте бір үлкен таңба дейді да, ал жігіттерге жарасып кетеді деп жатыр да Бауыржан. Неге айтасыздар Диана ханым? Жоқ, енді Бауыржан сіз сөйтіп айтты ғой. Негізі жігіттерден түсінуге болады деп. Жоқ, кейбір нәрсе айтса, қызы да түсінуге болады. Сен бірақ айтсаң, қыздарға неше айтса деп. Жоқ, қазір айтып, мен өзім қыздың сұрағын жақсы, Ақтөренікі дұрыс па деген сұрақ. Бауыржан сен ойлана келе енді ойынды өзгертіп жатырсың. Бірақ әу баста айтқан ойын сондай болды. Видеоны көрейік, мен шынымен айтамын. Дәл осы тақырыпта. Ақтөренікі дұрыс па, бұрыс па деген сұраққа мен жауап бердім. Түсінуге бола ма мүмкін, қалай ойлайсыңдар деген. Но жігіттерге считается деп. Мен айттым сол кезде, жігіттерге иногда считается деген тақырып болады, басқа болады. Ақтөрені түсінуге болады жар еді, ұмытып кеткен тақырып. Ақтөрені кішігірім бәріміз минус жағын көріп тұр, бірақ бір плюс жағында айтылу керек шығар деген жақтан айттым. Ал егер қызыққа дұрыс па, Бауыржан қызға таңба басылды ма деген сұрақ болса, мен айтатын едім ол кезде. Ал ондай сұрақ болмады ма? Және мен таңба басылды деп айтатын едім. Құрметті редакторлар, қайтадан соны қосып көріңіздерші, бұл жерде кәдімгідей жүргізушілердің біліксіздігі жайлы әңгіме болып жатыр ғой. Қайтадан қосайық, мүмкін Бауыржанның есіне түспеген шығар. Қазір бір 2-3 минут уақытты алады, оның бәрін монтаждап қайтадан көрсету. Бірақ негізі есіңде болса, мен қойған едім. Дәл саған сондай үміткер келіп, дәл осындай тағдыры орын алғанын сен білсең, дәл қазір саған осы жағдай саған келсе, қыздың осылай баласы болып, күйеуімен араласпай жүргендігін білсең, сен не істейтін едің деген кезде не деп жауап бердің? Ақтөренікін жауап бердім мен. Жоқ, Ақтөре дедім де, содан кейін дәл осы сұрақты қойдым. Дұрыс қой, бірақ мен қыз туралы мәлімет айтқан жоқпын ғой. Қазір көреміз ғой, сол кезде видно болады. Ал егер сендікі дұрыс болмаса шы қазір? Не, менікі дұрыс болмаса. Мен білемін ғой просто не айтқанымды, қалай не маған айтқан. Қызға таңба деген әңгіме болған жоқ, жігіттерікі дұрыс деген әңгіме болған жоқ. Болды, считается деген әңгіме болды ғой енді. Енді считается деген дұрыс деген сөз. Көп нәрсе жігіттерге считается болады. Ал именно Ақтөренің осы нәрсесі бір қателігі болып тұр. Ақтөренікі дұрыс деген әңгіме айтқан жоқпын. Просто әңгімені айтқан кезде сәл орынмен айтқан дұрыс деп ойлаймын мен өз басым. Мен бірақ барынша Ақтөренікін бір дұрыс дегенде айтқан жоқпын, бұрыс деп те айтқан жоқпын. Нейтралкада сөйледім. Сен айттың, қызды да түсінуге болады. 19 жасынан балалықпен жасаған қателігі. Енді кейбір кездері жігіттерге ол считается ғой енді. Жігіттігімен жасады. Соң кейін спортқа кетті, аңғармай қалды, ұмытып кетті, жабылған тақырып деп ойлады. Арада 6 жыл өткеннен кейін алдына пах етіп орнына шығады. Сюрприз болып келді. А, мен демек менің есімде иә әңгіме. Қыз туралы әңгіме жоқ қой. Жоқ, сен Ақтөре жайлы. Содан кейін мен айттым, дәл осындай тағдыры бар үміткер қыз келсе не істейтін едің дедім. Мен ол сұраққа жауап берген жоқпын, ары қарай Азизге кетті микрофон. Жарайды, қазір көреміз. Ұят болып қалмасын енді ең бастысы. Жандәулет. Бұл жерде негізі жігіттің қателігі сәл көбірек қой. Бұл нәрсені Ақтөре тезірек шешкен дұрыс деп ойлаймын, себебі жел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды дейді ғой. Егер шыны керек ол Ақтөренің қызы болса, істеген жігіт істеген нәрсесін мойнына көтеру керек. Ол егер Ақтөренің қызы болса, жарайды ол әкесі болып жанын алмай қойсын, бірақ өмір бақи сол қыздың қамқорлығын істеп өту керек деп ойлаймын. Ал егер оның қызы болмай қалған жағдайда Ақтөре өзінің тегін қайтадан өзіне алу керек сияқты, себебі ерте қыз өскеннен кейін әкесін іздейді мысалға. Әкесі дейді, Ақтөрені тапқан кезде, Ақтөрені сұраған кезде Ақтөре айтса, сен мен қызым емессің, ренжіме, тек мен тегімдерім десе, қызға обидно болып қалуы мүмкін, неге менің өмірімді ойыншық қылып жүрсіздер деген сияқты ше. Одан кейін ол өзінің әкесін даже өмір бақи таппай да кетуі мүмкін. Сондықтан да бұл нәрсені тезірек шешіп алса, ақ қарасын неғылып, егер қыз соныкі болса, соңына дейін өз қызына қамқорлық жасаған дұрыс деп ойлаймын. Демек жарайды, ал Дина сен айтшы. Негізінде мен үшін жігіт кішкене
Ветреный көрінді маған, не серьезный. Неге? Себебі прошлыйына кішкене өзі қызықпаған, болашағын ойлап та жүрген жоқ та. Сол үшін баянға айтарым, кішкене жігітті жақсылап танып ал, біліп ал, қандай жігіт. Сосын жылайсың ба, құлайсың ба, күйеуге тиесің ба, өзің білесің. Қазірден бастап, қазірге бастан ол жігітті еркелетпе, оны жақсы көрем деп жабыспа. Себебі сен жігітті жақсы білмейсің. Маған жігіт ұнаған жоқ, шынымды айтайын. Ұнаған жоқ. Дым ұнаған жоқ. Динаны пікірлер айтыр, сонда бір суыққандылықпен кәдімгідей отырып, бір анализ жасап тастайды, иә, Дина? Иә. Азиз, сен сөйлесең, қазір баяннан бір сұрағым келіп тұр, иә. Жаңа біз баянға айтып отық қой, баян жалғастыр, жалғастыр деп. Біз просто андай ойды айттық та. Резкі шешім қабылдама, ойлан, көр, сөйлес. Сондай резкі шешім қабылдап, ол ертең жан айттым, жылап отыр, жылаған значит ұнатқан деген сөз. Тез шешім қабылдама, ойлан, көр, понедельник күні шешесіңдер. Понедельникке шейін бір шешім. Иә, на эмоциях бір жылап тұрып, бір ответ берме. Ойлан, көр, может, ол сенікі шығар дегендей. Ол шешілетін жағдай ғой, жаңағы жағдай деген. Шешіледі ғой. Иә, жаңағы шешілетін жағдай ғой деп жатыр ғой баян. Негізі, кез келген қыз баласы менің ойымша, бұндай ақпарат келген кезде бірден ат тонын ала қашады. Айналайын, сенде шешілмеген мәселелер көп екен. Мүмкін сен 6 жыл бұрын мысалы балаңның болғанын қазір басында айтпай содан кейін шығып жатса, мүмкін 10 жыл бұрын не болды, 4 жыл бұрын не болды, мүмкін сен бір емес 20 балаң бар шығар деген сияқты күдік пайда болады ғой. Бірақ сен ойланамын деп жауап бердің, дегенмен сезім бар сияқты, иә? Жоқ, маған ұнаған ол өткенде келген кезде. Бірақ мен бәрібір де ұнатайын, ұнатпайын, ең басы мен ата-анамнан сұраймын ғой. Жарайды, егер ата-анаң жарайды десе, тура Азиз бен Бауыржан сияқты айтса, иә, енді жігіттің басында не болмайды, шитайтса, сен енді ары қарай өзің тағдырың ғой, енді жақсы көрсең қосыла бер десе. Ол кезде ол өзінің мәселесін шешу керек қой. Ол шешілмейді. Сен не істейсің? Сен айтасың ба, мәселені шеш, содан кейін бірге боламыз дейсің ба? Ол да ата-анасымен ақылдасады, ол кезде бірге шешетін едім мен ол кезде. Мен ата-анам рұқсат берсе, егер ата-анам рұқсат берсе. Ата-анам рұқсат берсе, мен онымен бірге бәріне күресетін едім. А, демек, жігіттен айрылғың келмейді, егер ата-анаң рұқсат берсе. Иә, екеуміз бірге мәселені шешіп тастайтын едік. Иә, сезім болып тұр ғой бұл жерде. Сондықтан да ойланып жатқан шығар. Гүлшат, не дейсің сен? Енді Ақтөрені оның алдында мақтап айта кеткен болатынбыз, бірақ енді көп мақтаған қыз тойда отырады деген сияқты ақпарат шыққанда енді біраз таң қалғанымыз бар. Жаңа айта кеттіңіз ғой, негізі бұл жерде көбінесе осындай жағдайларда еркектің жауапкершілігіне және еркектің нағыз еркек па сол кезде ғана сыналатын дүние деп есептеймін өзім. Себебі нағыз еркек болса ол жасаған ісін мойынмен көтере біледі. Ақтөре жаңа аттон ала қашып отыр ғой, күмән келтіріп менің балам ба балам емес па білмеймін деп. Қазір шынымен де дамыған заман, егер қатты қаласа, көмектескісі келсе, болашақта көргісі келсе, ол баланың ДНК-сын жасатып ақ білуші еді. Өмірде көріп жатырмыз, өзінің баласы емес, балаларды да асырап алып, немесе екінші әке болып өзінің қамқорлығын көрсетіп жүрген жандарды. Сондықтан да бұл еркектің нағыз еркек екен, ер азамат деген атына жаңағы нағыз сыналатын белгісі таңбасы деп білемін. Бірақ негізгі тақырып Ақтөре дұрыс жасады ма жоқ па емес қой. Негізгі тақырып енді Ақтөренің өзінің жеке шаруасы. Негізгі тақырып жаңағы Бауыржанның айтылмаған сөзі негізі. Бауыржанның сөзіне айтып қыздарға болмайды, жігіттерге болады деген сияқты келтірілген әңгіме. Және де жалпы жүргізушілік деген ол бір өнер. Жүргізушінің міндеті кім не қашан айтты, қалай айтты, қай интонациямен айтты, әсіресе журналистің міндеті тура бұлжытпай қалай айтылдай солай есте сақтау және сол арқылы жұмыс істеу. Бауыржанның жасаған айтқан жаңағы Дианаға кәдімгідей дауыс көтеріп айтқаны менің намысыма тимеді емес, тиді. Бұл біздің қалаулым жүргізушілерінің біліктілігі жетпейді деген сөзге келетін дүние сияқты. Ендеше Бауыржан, дұрыс таптың да біліктілігімізді тексерейік. Экранға назар аударайық. Енді былай жігіттер түсініп тұрған сияқты, мен құдай сақтасын бұндай басымнан өтпеген, бірақ дегенмен де қызға жатқылық болады, кейде
енді қыздық ауыр ғой, не жасаса да еркекке кейде шитайтысы деген әңгіме болады ғой. А, демек актерін шитайтысы. Мен актерімді дұрыс деп тұрған жоқ. Шақмырза, давайте былай айтайық. Сіз менен сұраңыз, мен айтайын, сіз мен сөзді бүйтіп бұрамалай қойыңыз. Мен өз пікірімді айтайыншы, өтініш. Сізге бұрмалайсыз, мен не прав болам, 100%. Тағы да көрсетейін ба? Жоқ, шитайтысы деген сөз айтылды ғой, бірақ актерімді дұрыс деп тұрған жоқ. Қызға жатқылық деген сөз айтылған жоқ. Жоқ, қызға жатқылық деп айтылды ғой. Енді сол ғой. Жоқ енді Диана ханым таңба деп айтылған жоқпын. Сіздер де бізді дұрыссыңдар. Енді қыздарға жараспайды, жігіттерге жарасады деген ғой. Жоқ, мен таңбаның арасында қандай не бар? Сіз Шақмырза дұрыссыңдар. Мен сіздер бір тірліктеріңіз дұрыс демейсің, анамнау деген емес. Қалай әңгіме болып отыр Шақмырза? Мен просто сол айттым. Тура сол әңгіме. Жарайды, түсіндіре кет. Қызға жатқылық қой, бірақ жігіттерге кейде шитается. Цитата. Қызға жатқылық қой, бірақ жігіттерге кейде шитается. Түсіндір. Қызға көп нәрсе жатқылық қой негізі, бірақ кейде жігіттерге шитайтысы деген нәрсе болады. Бірақ мен бұл тақырыпты ақтөреңгі дұрыс деп тұрған жоқпын. Бірақ енді дұрыс жағына түсіндіріп. Жоқ, не деген келді сонымен? Ал осы сөзді түсіндірші. Қызға жатқылық қой, бірақ жігіттерге кейде шитайтысы. Түсіндірші осыны. А, сіз айттыңыз, егер саған осындай қыз келсе, сендерге... Айтыптым ба? Жоқ, сендерге осындай қыз келсе, не дейтін енді жігіттер деген кезде мен алып айттым. Дедім демек, иә? Сол кезде, мен былай айтқым келді ғой әңгіменің ашығында. Енді ондай қыз келсе, бір кешіру қиын да, бірақ жігітті бір кешіруге болатын сияқты менің көзқарасыммен. Бірақ мен ақтөренікі дұрыс деп айтылған жоқ. Мен сен мен де айтып тұрған жоқпын, ақтөренікін дұрыс деп айттың деп. Сен айттың, жігіттерге кешірілуге болатын мәселе, қыздарға кешірілуге болмайтын нәрселер, дұрыс қой? Шитайтса деген нәрсе болады. Шақмырза, қыздарын кешірмейміз. Шитайтса деген қазақ тіліндегі баламасын түсініп алайықшы сонда. Соны қандай мағына салып айтады екенсің орыс тіліндегі сөзді? Мен бірақ дәл осы тақырыпта құрметті Шақмырза, Диана ханым, мен кімкін ақтөренікін дұрыс деп айтып жатқан жоқпын деп айттым ғой. Сосын барып сізге айттым, мен сөзім бұрмалап, мен ойымды ғана айтайыншы дедім. Мен бұрмалап жатқан жоқпын. Дұрыс қой Шақмырза. Қара, дәл осы жігіттерге шитайтса, қыздарға жатқылық дегенің осындай жағдай қыздың басынан орын алса, демек не шитайтса. Ал енді жігіттің басында орын алса, онда түсінуге болады. Дұрыс па? Мұны былай айтайын. Жаңағы сұраққа көп нәрсе қыздарға негізі ауыр болып келеді. Ал бірақ кейбір нәрсе жігіттерге шитайтса, кейбір нәрсе. Бірақ мен ақтөренікін дұрыс деп тұрған жоқпын деп айттым ғой Шақмырза. Неге түсіне алмай жатсың мен? Жоқ, мен ақтөре жайлы емес мәселе. Осындай жағдай ақтөре емес, мысалы Құрманбекте болсын. Құрманбекті түсінуге болады, ал Алуада болса түсінуге болмайды. Дұрыс қой? Жоқ, былай айтайын. Шитайтса деген нәрсені мен просто қалай айтсам болады. Ақтөрені бір алып шыққым келді, сәл де болса дұрыс жері бар. Әйтеуір бірдеме қылып алып шыққым келді, бірақ қалай алып шыққанын түсінген жоқпын. Бірақ шынымды айтайын, мен жаңағы бетіне қызға таңба басылады және ақтөренікі дұрыс деп айтқан жоқпын. Шын мәнінде. Эфирде де қайталап. Ақтөренікі дұрыс деп біз де айтқан жоқпыз. Сен айттың деп те айтқан жоқпыз, егер мұқият қарасаң. Жоқ, әлде тағы да шығарайын ба ортаға? Жоқ, мен айттым ғой, айтпадым. Иә, сонымен қыздар, сендерге өйтіп жасауға болмайды екен. Бұны да әділетсіздік сезіп тұрған жоқсыңдар ма? Жанайда. Бауыржан айтып жатыр ғой, қыздарға шитается. Қыздарға не шитается? Қыздарға не шитается, жігіттерге шитается деп. Мен ойымша. Иә, жоқ, ағам саған. Жоқ, түсініп тұрмын. Маған үйде анам айтады да, жігіт ажырасса, екінші рет үйлене береді дейді. Оған ол ұрмайды дейді. Ал қыз бала бір рет ажырасса дейді, ертең ол маңдайына таңба болып жабысады дейді да. Сол себепті мамам айтады маған, ешқашан қателеспе дейді. Ертең тұрмысқа шығуға асықпа дейді. Мың рет кесіп өлшеп барып шық дейді да. Бірақ мына жерде бағана енді ол сөзге де мен келіспеймін, себебі соны жігіт жасаса, осы істі жігіттерге шитается же. Или не считается, да? Жігіттерге не считается же, да? Значит, қыздарға тоже не считается. Раз сол қызды екіқабат қылып қойса, значит, ол қыз да кінәлі емес қой. Сол жігітке не считаться болса, девушке тоже не считается. Әуелі сол шитайтса не шитайтса деген сөздің қазақша баламасын табайықшы. Жігіт жасаса, болмайды, да. Жігіт жасаса жарасады, қыз жасаса жараспайды деп түсінейікші, иә? Просто мына жағдайда жігіт жасаса, жігіттер өздеріне көп алып қояды кейбір жағдайда. Рас, ол нәрсе рас. Себебі мен түсінемін, бізде қазақилықта әйел адам бір сат төмен тұрады, ер азамат жоғары тұрады. Шетелдерде, Европа елдерінде мысалға ол басқаша. Әйел адам мен ер азаматтың құқығы бірдей. Және сен істедің ба, оны әйел адам да істей алады деген мағынада, да? Бірақ мен олай болсын деп тұрған жоқпын. Жай ғана көп нәрсені әйел адамдардың мойнына іліп тастамау керек, менің ойымша. Және де бәрі қателеседі, ол қызда қателесті, бұл ер азамат қателесті, бұл баланы жасап берген ол ер азамат. Бұл жерде түсінік төркіні басқа жерде ғой. Мысалы, егер дәл осындай тағдыры бар жігіт емес қыз болса, демек мысалы, қай әкеден мысалы баласын тапқанын өзі нақты білмей, әйтеуір біреуіне солай кінә тағып,
сенің балаң деп, сол баланы сол жігітке беріп қойып, содан кейін ол шаққа келіп, үміткер болып, содан кейін оның бәрі әшкерленсе, менің ойымша бірде-бір жігіт бұл жерде, бірде-бір жігіт мына жақта отырған, және бірде-бір қыз мына жақта отырған, жігітке кеңес бермейтін еді, сөйлесіп көрсеш, жақсы көріп тұрсың ғой. Ақылдасташ, ата-анаңмен ақылдас. Егер ата-анаң рұқсат берсе, енді сен бекерден бекер жігіт жаным жыламайтын едің ғой, сен қызды түсін деп кеңес беретіндер ме? Жоқ па? Жоқ. Мен өзім баянның жауабына таң қалдым. Бұл жерде сөйлесіп көретін түгі де жоқ. Жігіт жасырды, жасырғаны өшіге келіп әшкере болды. Бұл ең бастысы бірақ нәрсе, бұл жауапкершіліктен қашу. Өзінің баласы бар екенін білмейді, ЗАГСте тұрған тұрмағанын білмейді. Жас бала 18-де емес. Өзі болса өзіне де айтайын деген бағана, қазір жоқ, сол үшін айтып отырмын. 25-дегі адам өз қолы өзіне жеткен, өзін бастайтын адам. Сол үшін тек қана жауапкершіліктен қашу, және де ол бұл нәрсе ешқайда көтерілмей, жай ғана бір адаммен жұп болып үйреніп кетемін деген ой. Басқа ештеңе жоқ. Егер қыз болса да, жігіт болса да, барлығы да бірдей. Егер болмаса, значит, қыздарға да жігіттер. Мен сол жаңағы түсінікке таңғалып отырмын да, қыз кешіріп, жарайды, осындай тағдыры болса да, түсініп, сөйлесіп, жақсы көрсе, жігітпен ара қатынасын жалғастыру керек. Бірақ сол жігіттің орнында қыз болса, онда Шакир Мазамбек айтып кетсеңіз, жаңа айтып жатыр ғой, неге ДНК жасатпадың, неге бармадың деп. Мен ойымша, жігіт қорқатын сияқты. Мүмкін ол бала менікі болып шығады, және де ответственность алам деген нәрседен қорқатын сияқты. Өйткені қаншама 6 жыл өтті, 6 жылдың ішінде просто қашып жүрген сияқты да, мен ойымша. Ренжімесін, просто мен ішім күйіп барады, рас айтам. Жанна ханым, сіз микрофон алсаңыз, жалпы бұл жерде қазіргі таңда ажырасқан тағдыры бар қыз жоқ. Бірақ сіз жесір қалған әйелсіз, иә? Жесір қалу деген ажырасу емес. Біреудің мысалы ала жігітін аттау емес. Бұл тағдырдың жазмышы. Бірақ дегенменен де сіздің осылай еш еріксіз, өзіңіздің бір қателігіңізсіз күйеуіңізден айырылып қалғаныңызды түсіне келе, дегенменен өміріңізде бір сол бұрын тұрмыста болғандағыңыз кедергі болған арақатынас болды ма? Түсіндіңіз бе сұрақты? Сіз мысалы күйеуіңіз қайтыс болғаннан кейін ара қатынас құруға тырыстыңыз ғой. Сіздің бұрын шаңа кереге көргеніңізді білгеннен кейін мысалы таныстықты тоқтатқан жігіттер болды ма деймін? Жоқ, ондай болған жоқ. Болған жоқ. Менің өзім басымда ма? Ондай болған жоқ. Жалпы мына жігітті Ақтөреге айтайын деп отырғаным, негізінде бар баланы ол енді білмеймін деп айтып жатыр ғой қазір. Мен ата-анам жаңағы солай жасап қойды, мен үшін деп тұр да. Бұл жерде как бы ұят нәрсе ғой ол. Мысалы, бар баласын ол мойындамай отыр деген сөз да. Ол қыз ғана кінәлі емес қой бұл жерде. Ол сол қызды сондай жағдайда қалдырып кетіп отыр. Ол қыз мысалы жылап-жылап енді өте көп нені көрді, я қиыншылықты. Ол қалай өзінің баласы болмаса, ол баратта ЗАГСке тұрады мысалы. Жарайды, бұл жер мәселеде енді қыздың тарапынан да қателік бар, Ақтөренің тарапынан да қателік бар. Екі жақта өміріндегі ең үлкен қателікті жасап, осындай жағдайға тап болып отыр. Бірақ сіз қалалымға дейін ара қатынас құруға тырыстыңыз ғой, иә? Ну, жігітпен ба? Бір рет болды, ну как бы. Енді қараңыз, ол сол кезде сізді қалалымнан ешкім танымайды делік. Бір жігітпен танысып, әңгімеңіз жарасып жатса, сіз жесір қалған ана екеніңізді, үш балаңыздың бар екендігін қашан айтатын едіңіз? Мен жалпы балаларым бар екенін сразу айтам, негізі. Ага. Яғни жасырған емесім, балаларым неге жоқ деп. Ну, өйткені мен балаларымды білу керек қой. Неге егер де өйткені ол мысалы, егер де мен жасырып айтып отырсам, жаңа айтпай, мен балам жоқ деп, онда ол ертен өтірік айтқан есебі ғой ол. Аха. Қалай ол жасырады адам, өзінің баласын, я, бар екен. Демек, мәселе Ақтөре неге баласында қарамады емес. Ақтөре неге Жанна ханым түсініп отырған дүниені түсінбей, басында, сәлем баян, менің мүмкін балам бар. Мен қарсы ресми түрде некедемін. Бірақ мен бірде бір күн ол қызбен тұрмағам. Ол кездейсоқ болған оқиға, қаласаң түсіндіріп берем. Бірақ осындай менімен танысқын келеме деп айтуына болатын еді, негіз? Иә, әрине. Басында бәрін айту керек еді, негіз. Түсінікті. Сол үшін мен айта кетейін дегенім, Шахкер мырза. Баянға енді
мен білмеймін, Ақтөреге үміт бермей қойсын деген ойым бар. Жоқ, үміт берсін, бермесін, ол кім Баян өзінің шешімі. Тұратын Баян Ақтөремен отбасы құратын Баян мәселені бірге шешеді. Бірақ мүлшонға айтан кетейін дегенім, жаңа айтып отыр ғой. Ақтөре эфирде болған кезде эфирде айтатын едім дейді да, сенікі дұрыс емес деп. Сыртқа шықтық, бәріміз тұрдық. Біз бәріміз бәріп айттық. Сол кезде неге сыртқа шығып өзіне айтпадым? Мен эфирде ешкіммен сөйлеспеймін. Эфирден кейін, то есть. Айтатын болсам, эфирдің ішінде айтамын, болды. Жоқ, сырттан неге айтпайсың? Бәріміз осы бір тақырып болатса, алдында да Ляска келген кезде де бір қыз. Сыртта сөйлесейік, сырттан неге айтпадым деген мен саған бір сұрақ қойып отырмын. Жоқ, Шахмырза, сыртта ешкіммен сөйлеспейсің бе? Жоқ. Жоқ, ол Ақтөре айтты ғой. Ақтөре, Ақтөре бай айтты. Қазір сөйлеспей ақ қойды ол туралы. Баян екем шешеміз дедік. Бірақ сен жаңа айттың. Эфирде болған кезде мен эфирде айтатын едім деді. Бірақ бәрім сыртқа шықтық. Сыртта неге айтпадың деген сұрақ қойып отырмын саған. Сыртта Ақтөре осылай да осылай сенікі дұрыс емес. Мен жаңа эфирде жеткізе алмадым соны. Мен саған қазір айтайын деп. Неге өзің айтпадың? Талқыланып тез ғой. Мен YouTube-та айтамын дедім. А, YouTube-та айтамын дедім. Енді Ақтөре жоқ қой бұяқта. YouTube-та Ақтөре жоқ қой. Керек болса отырсын мен айтамын. Жарайды, қоясаш. Түсіндік қой. Қандай екен. Түсінікті. Кім? Дина. Айтпағаны, бірақ қана жауабы бар деп ойлаймын. Себебі енді қыз шошып қашып кетеді деген мағынада айтпаған шығар. Сосын уақыт келгенде айтам деген шығар. Бірағында былай айтқанда өз мнениемді. У меня есть знакомый, который есть вот күйеуге тимей, өздері туды. Жігіт бар, жаңағы үйленбей жатып, баласы бар. Неге ондай ондай адамдар в основном семьясы мынандай да, орыс болып кеткенде, ой, ничего страшного, воспитаем, поднимем деп айтады қызға. Даже үйде отырып бала тапса да айтады, ничего страшного, сами поможем, поднимем дейді. Содан кейін адамның басына сондай қалыптастайды да, как формируется ребенок таким изначально. Поэтому уже идет такой образ жизни у ребенка, беспорядочный. Сол үшін мына жерде, скорее всего, Ақтөреде тоже такой был образ жизни, беспорядочный в свое время. Поэтому он такой ветреный и ну, несерьезный. Бірақ Ақтөре баланы өзі туған жоқ қой. Ақтөре баланы өзі туған жоқ қой деймін. Баян, не дейсің? Бәрінің сөзінің орны бар. Естідік, шындықты айтып жатыр. Жаңылмайтын жақ сүрінбейтін тұяқ жоқ дейді ғой, сөзің ашығын айтқанда. Біз былай шырпырып отырып, оны да ата-аналар көріп отырған шығар. Ең бастысы, менің ата-анам рұқсат бере ма, бермей ма, сол кезде ғана мен өзім жүрегім тұра тұрсын ол. Мен главный ата-анам бұл жерде мен шешетін. Мен ата-ананың разылығын алмай, мен ешқашан бақытты болмаймын. Иә, мен ата-анам шешеді барлығын. Қазір сөйлесем ата-анаммен, қалай жаңа эфирді көрдіңіздер, қалай сіздердің ойларыңызға. Ары қарай жалғастыр десе, жалғастырып сонымен бірге кетемін. Ал жалғастырмайсың десе, болды ғой мен. Жарайды, жалғастырған сәтте ата-анаң рұқсат беріп жалғастырдың делік. Ертең отбасын құрдың делік. Бәрі жақсы делік. Ертең Ақтөренің мүмкін өзінен туған қызы әке деп келсе, бауырыңа басып ана болуға дайынсың ба? Әрине дайынмын. Дайынсың, иә? Әрине. Ертең Ақтөре әкелік сезімі оянып, мен қызымды шетелге оқытам, оған 30 мың жылына қаражатым кетеді, мен сенімен отбасымыздан алам да, сол қыздың оқуына жұмсаймын десең, қарсы болмайсың ғой? Қарсы болмаймын, әдікі өткен мен бауырыма бастым ғой балам. Түсінікті. Ең бастысы осы, иә. Жанюка, сіз соңғы пікір айтыңыз, соң кейін жай аяқтай берейік. Бір ақ нәрсені бағана да айтайын деген едім. Баян, сен бірінші, егер де біздің айтып жатырмыз ғой, редакторлар, иә, білді. Білмесе, онда сен мынаған назар аударшы, ара қатынас уже өтіріктен басталды. Это значит, что ол болашақта саған тоже бір нәрсені жасырады да, айтпайды, сонымен саған айтады, ой, мен айтайын деген едім, айтайын деген, соған сен сол үшін сен соны оған айт, неге сен басында айтпадың? Это уже бір нәтиже ғой. Жоқ, түсінікті. Болашақта, значит, ол может тебе соврать. Вот на это выводы сделай, и все. Иә, жалпы тақырып Ақтөренікі дұрыс па, бұрыс па деген болған жоқ, қайталап айтайын. Бұл жерде жалпы, әрине, сүрінбейтін тұяқ жоқ, ол заңдылық. Қыз болсын, ұл болсын, кім болса ол болсын, әйел болсын, еркек болсын. Тіпті жануар болса да, олар сүрінеді, қателік жасайды. Сынау қашанда оңай. Бірақ мынандай түсінікті қабылдай алмай отырмын мен өз басым жеке әлі де. Біреуді кешіруге болады дәл сол жасаған әрекет үшін, ал біреуді кешіруге дәл сол жасаған әрекет үшін болмайды деп. Егер кешірімді болып талқылауға дайын болсақ, бәрін де талқылауға дайын болайық. Қыз болсын, ол болсын, басқасы болсын. Жоқ, бұндайды қабылдауға болмайды деген пікір болса, ол соңына дейін қалу керек. Әйтпесе, бұл ердің екі сөйлегені деп ойлаймын. Жарайды, бүгінге эфир
тіпті аяқтасақ болатын сияқты. Осымен бітті. Келесі дүйсенбі сағат 3-те кездескенше.